Уважаемые карагандинцы и гости города, приглашаем вас посетить новый, самый большой фирменный магазин «Прага» в торговом доме «Даулет». Вы познакомитесь с одной из лучших коллекций хрустальных люстр в Казахстане, с широким ассортиментом изделий и посуды из стекла, хрусталя и фарфора. Богатейший выбор хрустальных люстр чешского производства поможет вам создать уютную и теплую атмосферу в доме. Ваши гости будут довольны от обедов за столом, сервированным чешским фарфором. Ведь любое блюдо, поданное в посуде из карловарского фарфора, становится еще вкуснее. В магазине представлены наилучшие образцы продукции чешских стеклодувов, поражающие потрясающей чистотой и прозрачностью, функциональностью, грациозностью форм и красотой, по цене, приемлемой для любого покупателя. Мы будем рады видеть вас в нашем новом магазине по адресу Бухаржирау 53/1. Торговый дом «Даулет», магазин «Прага». Бағалы қымбат қазынамыз біздің денсаулығымыз. Денсаулыққа көңіл бөлетін кез келді. Қарағандыға жақын жерде саялы емдеу сауықтыру шипажайы бар. Онда сіз тамаша тынығып денсаулығыңызды жақсарта аласыз. Сазбен емдеу, азекерит, сылап уқалау, инемен емдеу, магнотерапия, лимфодренаж, бал қарағайдан жасалған бөшке, тұзды шахта, минералды су, сулы кафедра, емдік ванналар мен мүмкіндігі сан түрлі жуыну бөлмесі. Сіздің денсаулығыңыз бен жақындарыңыздың саулығы үшін 40-тан астам процедуралар ұсынылады. Сондай-ақ косметолог, эспа процедуралар, сауна, ауқымды жылы қауыз және осы қызметтің барлығы жолдама құнына кіреді. Саялы шипажайына келіп, толық емдік курс алуға, сонымен қатар демалыс күндері денсаулыққа пайдасын тигізіп, тынығып қайтуға болады. Отдых в любой точке мира. Туристская фирма «Фламинго Тур». 42-62-42. Полетели! Самое дорогое, что у нас есть, это здоровье. Пора уделить ему внимание. Недалеко от Караганды находится санаторий-профилакторий «Саялы», где вы сможете прекрасно отдохнуть и поправить свое здоровье. Грязелечение, азокерит, массаж, иглоукалывание, магнитотерапия, лимфодренаж, кедровые бочки, соляная шахта, минеральная вода, водная кафедра, лечебные ванны и всевозможные души. Всего более 40 процедур для вашего здоровья и здоровья ваших родных, а также косметолог, спа-процедуры, сауна, большой теплый бассейн, и все это входит в стоимость путевки. В Саялы можно приехать на полный курс лечения, а также на выходные просто отдохнуть с пользой для здоровья. Продажа путевок, улица Лободы, 11А. Телефоны 42 61 50 90 98 85. Сакральные места Карагандинской области. Теректе Аулие. В 445 километрах от Караганды расположилось урочище Теректе. Это знаменитый археологический комплекс, место, где обнаружены уникальные исторические памятники. Стоянки каменного века, жилище человека эпохи бронзы, шахтные колодцы, средневековые могильники и мазары, древние захоронения. Наскальные рисунки Теректе-Аулие расположены на вершинах трех гранитных холмов, вытянутых цепью с запада на восток. Каменные глыбы здесь сплошь усыпаны петроглифами эпохи бронзы, второе тысячелетие до нашей эры. Древние художники изображали животных – лошадей, верблюдов, быков. Есть сюжеты, посвященные охоте, и рисунки, говорящие о поклонении солнцу. С Теректе-Аулие связано большое количество легенд. С давних пор это место считали святым, а воду из родника – целебной.
Бірінші қаңтар Қарағанды және Қарағанды облыс аймағында таңертеңгілік ауа температурасы 16-18 градустық салқындықты көрсетеді. Күндізгілік сынап бағанасы 14 градус 0-ден төмен, кешкілік 22-20 градустық салқындықты байқатады. Шығыстан секундына 2-4 метр жылдамдықпен жел еседі, жауын шашынсыз. Таңертеңгілік күннің шығу уақыты 9 сағат 7 минутта, кешкілік күннің бату уақыты 17 сағат 17 минутта. Бизнес арна телекомпаниясы сіздерге кез келген ауа райында көтеріңкі көңіл күй тілейді. Спонсор прогноза погоды – колбасный цех «Мецгер». Колбасы и деликатесы «Мецгер» – это неизменное качество. Немецкое оборудование, идеальная чистота, профессиональные технологи и персонал, строгий отбор сырья и использование специй от ведущих европейских производителей, отсутствие мясных заменителей и здоровая пища. Постоянный контроль качества и оригинальная рецептура дают неповторимый и изысканный вкус каждому нашему изделию. «Мецгер» – с любовью к вашему Дастархану. 1 января в Караганде и Карагандинской области температура воздуха утром минус 16-18 градусов, днем минус 14, вечером 20-22 градуса ниже 0. Ветер восточный 2-4 метра в секунду, малооблачно, без осадков. Высокое атмосферное давление 717 миллиметров ртутного столба. Время восхода солнца 9.07, время захода солнца 17.17. Продолжительность светового дня 8 часов 10 минут. Колбасный цех «Мецгер» желает отличного настроения в любую погоду. Зергерлік дәлдікпен жұмыс істеу Фасихиддин Дадамұхамедовқа арналған. Ол Өзбекстандағы ең талантты зергерлердің бірі. Жұмысты ол жай ғана қызығушылықпен бастаған болатын. Мұтахассыс бойынша санатшынасымын. Егер зергерлікке кіріп келешімге... Мамандық бойынша өнертанушымын. Зергерлікке деген қызығушылығым Суретшілер академиясының мүшесі Ниязәлі ака Халматовпен кездескеннен кейін оянды. Ниязәлі ака Халматов билан танышканымдан соң жүрек отты түрткі болды. Зергерлік өнер Өзбекстанда ежелден бастау алды. Әрбір шебер өз стилін өзгертіп, бұл өнерді жетілдіре берді. Көптеген кәсіби зергерлер Фасихиддин Дадамұхамедовты сол зергерлерді бірі деп санайды. Асасан, өз ижадымды мен халық амали... Мен өз шығармашылығымда ұлттық дәстүрге көп мойын бұрам. Біраз уақыт мемлекеттік өнер мұражайында ғылыми қызметкер болып, Өзбекстанның қолданбалы өнер мұражайында бөлім жетекшісі болып істегеннен шығар. Зергерлік өнерге деген қызығушылығымның ең бастау алуы содан. Бейуасиді зергерлік бұйымлары білен, зергерлік бұйымлары үстіде іш алып барды. Фасхиддин Дадамұхамедовтың жұмысын жеке жинақтардан да, түрлі халықаралық көрмелерден де көруге болады. Бірінші қатынашқан көргезмем 87-ші елде Польшада болып өткен Алтын қолдар. Алғаш рет 1987-ші жылы Польшада өткен Алтын қолдар көрмесіне қатыстым. Одан кейін Санкт-Петербургте, Ганноверде көрмелер болды. Екі жыл Жапонияда өткен Экспо 2005 көрмесіне қатыстым. Менің жасаған бұйымдарым біздің өнерге деген үлкен қызығушылық туғызды. Япониядағы Экспо 2005 көрмелерінде менің істерім іштирак етті. Жақында Фасихиддин Дадамұхамедов махалламен бірігіп, зергерлік іс бойынша жасөспірімдерге арнап үйірме ұйымдастырды. Шебердің айтуынша, адам жаны жарқын болғандағына өнерді жасайды, бағалайды дейді. Біліміңді, тәжірибеңді жастарға бергенде, жаныңда жылы сезім оянады.
оны сөзбен түсіндіру мүмкін емес. Оны сезіну керек. Фасихиддин ака адам мақсатына өзі жету керек дегенді көп қайталайды. Сонда ғана ол өз тағдырын бағындыра алады. Менің шындығым қандай? Қиын жауап. Немесе сұрақ. Бұған жауап беру қиын. Терезесі пердемен тұмшаланған қараңғы бөлмеде мас әйел жылап отырды. Жанында бос бөтелкелер, ал жерде шатпақтап жазылған қағаздар жатты. Өмір оның басына сынақ берді. Ол өз үйінің табалдырығынан ары қарай аттап басудан бас тартты, тіпті өзіне қол жұмсамақ болды. Мен ұйықтай алмайтымын. Отырып алып жылай беретімін. Барбараның күйзелісті күйінен 13 жастағы ұлы қашып кетті. Егер мен ұлыма ішкі жан дүниемнің сырларын айтқанымда, оның өмір сүргісі келмей қалатын. Едендегі қағаздарды жинаған Барбара өлең жазу үшін үстел басына қайта отырады. Бірақ кенет ол телефон қоңырауының дауысын естиді. Актриса телефон тұтқасын көтереді. Желінің келесі бөлігінен қайтыс болған қызының дауысы естіледі. Қалың қалай. Поляктың Бриджит Бардоса – сұлулық символы. Бұрынғы кеңес үкіметіндегі ең атақты актриса. Телевизиялық екі жылды жобасының қатал қазыларының бірі. Бұның барлығы – Брельска. Оның кинодағы кейіпкерлерін ерекше жүйенсі құмар әйел деп айтатын. Перғауын фильміндегі Абыз Кама. Міне солай. Солай. Махаббат анатомиясындағы еліктіргіш Ева. Тағдыр тәлкегіндегі романтикалық Надя. Сіз мені жеңілтек қыз деп ойлап қалған боларсыз. Дәл осы рөлдердің арқасында әйелдер оған еліктеп, ал еркектердің оған деген құмарлықтары артты. Ол өте нәзік, жеңсік құмар әдемі әйел еді. Ол өте қызықты, өте қызықты адам болатын. Ол үлкен атақтан қай е болды. Бұндай дәрежеге тек Рим хандығының хандары мен Ксроның ханшалары ғана жете алатын. Барбара Брельсканың миллиондаған жанкүйерлері үшін оның өмірі қызықты, әрі қызығарлық болып көрінетін. Бірақ бұл сырттан қарағанда ғана. Шын мәнде алғашқы кино сұлуы ұзақ уақыт бойы күйзеліспен өмір сүріп, тіпті өз-өзіне қол жұмсауына шақ қалды. Барбара
Атанасы Барбараға ерекше әдемілік пен мінсіз мүсінді сыйлады. Алайда болашақтағы көптеген ұрпақтың құмарлық символы өзін тым арық және құрбылар арасында сенімсіз сезінетін болған. Я думала, что я слишком худая. Мен өзімді тым арықпын деп есептейтінмін. Қазір бұл менің арманым. Бірақ менде комплекс жоқ болатын. Менің мектептегі құрбыларымның кеуделері де үлкенірек болатын. Олар маған қарағанда секси көрінеді. Барбараның жасы 15-ке толған кезде ол оқитын мектепке поляк киногерлері келеді. Олар «Бақыт кебісі» фильміне түсетін үміткер іздеп келген болатын. Оқушыларды мектептің алдына қатарға тұрғызады. Және олардың арасында әдемі қыздар көп болып шығады. Алайда режиссердің көзіне аяқтары ұзын, өзі арық, және өз-өзіне сенімсіздеу Барбара түседі. Осылайша ол кино әлеміне келді. Фильмдегі шағын рөлінен кейін Брильска өзін қатарластар арасында нағыз жұлды сезінеді. Солай ол актриса болуға шешім қабылдайды. Ата-анасы мен ұстаздарының қарсылығына қарамастан, Барбара өзіне дәл Бриджит Бардоныкіндей сәнді шаш үлгісін жасатады. Және мектепті дәптерлеріндегі ББ деген әріптерді көргенде өзін онымен салыстыратын. Ол режиссерлерден жаңа ұсыныстар күтті, бірақ олар ұсыныс жасаған жоқ. Мектеп оқушысы рухани дағдарысқа ұшырады. Егер 17 жастағы Барбараның өмірінде 23 жастағы математик Ян Боровец кездеспегенде күйзеліске ұшыраған жас қыздың тағдыры қандай болар еді? Брейска алғаш рет ғашық болып қалды. Менің жасым 17-де болатын, және ол мен үшін ең сымбатты жігіт болатын. Бұл алғашқы махаббат еді. Жас Барбара мен Ян ғашықтарға айналады. Жас қыз Варшавадағы театр студиясына оқуға түскен кезде олар үйленеді. Брейска үшін неке ата-ананың қамқорлығынан құтылу, және өз қалағаныңды жасау болып көрінетін. Бірақ ол қателесті. Тойдан соң күйеуі бірден оның театр мектебін тастап, тек отбасы үшін өмір сүруін талап етті. Оның ойынша әйел адам үшін ас үй, балалар және шіркеу басты нәрселер болуы керек болатын. Янға жан тәнімен ғашық болған қыз күйеуімен келісіп театр студиясын тастап кетті. Менің ойымша осындай дәрежедегі актрисаның ас үй мен төсектегі өміріне тек актер немесе режиссер ғана шыдай алады. Құдай сақтасын. Дегенмен осы себептерге байланысты ерлі зайыптылар арасында жанжал туындайды. Қайсар Барбара үй қамауындағы өмірге ұзақ шыдай алмайды. Бір жылдан соң күйеуінің келісімінсіз театр мектебіне қайта оралады. Ас үйден құтылған Брельска бірден махаббат пен құмарлыққа толы фильмдерге түсе бастайды. Оның сұлулығын байқамау мүмкін емес еді. Армандауға тұрарлық әдемі. Өте әдемі әйел. Өте сұлу әйел. Алғаш рет Барбара күйеуін Перғауын фильміндегі сымбатты және дарында әріптесі Ежи Зельнике айыр бастайды. Бұл актрисаның түсіру алаңында сүйісі мен құшақтасудан ләзет алған жалғыз фильм болды. Сосын ол кинодағы сүйіктілермен барынша жақындаспауға тырысты.